Қытайда келіп бізден алуға болады. Күндердің қалай кезде кез келген кезде алуына болады. Кезекті көрермен бар, кеш жарық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, сіз байланыстасыз? Байланысымыз үзіліп кетті. Жалпы жаңа жас отбасы бағдарламасын төңірегінде айтып жатырмыз ғой, осы бала саны маңызды ма деген бұл көрерменнің сұрағы болды. Пәтерге ие болу үшін жоғарғы бал қандай болу керек деп атырдай. Өйткені ол тұрған екен осыдан бір жыл бұрын, бірақ кейінде тағы бір сәби пайда болды, бірақ пәтер кілтін бермепті, есепке алмады дейді ана баланы. Бір баласы бар, енді екінші баламен алу керек болған. Соған байланысты айта кетсеңіз. Бала сәби саны әрқашан маңызды, ол жаңағы еліміздің демографиялық өркендеуіне де қажетті, және мына жас отбасыларына арналған бағдарлама бойынша бірінші кезекте немесе жаңағы тезірек үй алуы да бұл өте маңызды, өйткені әрбір сәбиге жаңағы ұпай берілетінін жаңағы айтып өткенбіз. Өйткені мысалы үш баласы сәбиі бар азаматтың, бір сәбиі бар азаматтан тұрғын үйді ерте алуға мүмкіндігі бар. Ал енді бұл кісінің, мен жаңағы сұрағын анық түсінбедім, бұл кісінің жас отбасы ретінде 2008-2010 бағдарламасы бойынша өткізген болу керек деп ойлаймын. Қазіргі кезде бұл кісінің жасы 29-ға толып кеткеннен кейін бұл азаматты мына жаңағы қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасына ауыстырылмауы мүмкін. Сол бұрынғы жас отбасы ретінде 2008-2010 бағдарламасы бойынша қалалық бағдарламамен бұл азамат пәтер алады. Хабарласқан тағы да кезек көрерменіңіз бар, кеш жарық. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Кезекті қоңырауды қабылдайық, кеш жарық. Жас отбасы дейді, мысалы, құйрығының жасы мейлі қалып. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жаңағы 26-да мысалы, сонда Апай, кешіріңіз, сұрағыңызды қайта қойсаңыз, бізге сіз жаңағына қосылдыңыз. Айтам, жас отбасы дейсіңдер, сонда оның өзі ағыры неченесі бар ма қозырсында. Мысалы, балам жасы үлкен, әкелінің жасы, жас, 26-да, например, жаңағы 29-на жеткен жоқ. Сонда келінің тұрғына бола ма, құйылының екеуі алу үшін жоқ. Рахмет, сұрақ түсінікті. Сұрақ түсінікті, жас отбасы деген жаңағы некеде тұратын екі азаматтың да, яғни ерлі-зайыптың да жастар 29-ға толмаған жағдайда ғана жас отбасы болып саналады. Ал егер бірінің жасы 29-дан асып кетсе, ол азаматтар жас отбасына жатпайды. Жатпайды және де тіркеле. Ал ондай отбасына қандай ұсыныстар бар мысалға? Ондай отбасына бізде жаңағы тұрғын үй жинақ банкі арқылы барлық халықтың барлық санатындағы азаматтарға арналған осы қолжетімді 2020 бағдарламасына тікелей банкпен жаңа келісім шарт жасалу арқылы қатысуына болады. Немесе ол азаматтар жаңағы жас отбасылардың өздері, егер оның бірі бюджеттік ұйымға қызмет етсе, онда жаңағы тұрғын үй қорынан тұрғын үй беруге мұқтаждар есебіне тұра алады. Рахмет, Наталья. Спасибо, Назым. Айдархан Шимханович, давайте вернемся к темпам строительства в Алматы. Это в основном тот вопрос, который волнует наших горожан. В минувшей осенью на совещании правительства было отмечено, что в Алматы темпы строительства очень высокие, и это практически единственный регион, который выполняет план по строительству жилья для горожан. Сколько квадратных метров будет построено в следующем году? Насколько будут серьезные темпы роста, темпы строительства жилья? Сколько квартир могут получить наши очередники? В 2014 году по направлению жилья для всех категорий граждан через систему Жилстройбанка Казахстана будут в следующем году сданы 1080 квартир для молодых семей. По программе доступное жилье 198 квартир будет построено в следующем году. Также арендное жилье по линии
казахстанская ипотечная компания будет на первом полугодии построен и распределен 108 квартир. Также арендное жилье для очередников будет 400 арендных квартир. Спасибо большое. Ну и теперь давайте начнем говорить о том, какие же программы действуют в Алматы. Начнем с программы совместного проекта с Акимата, с Жилстройсбербанком. Кто может участвовать в этой программе? Какие условия? По линии Жилстройсбербанка по программе «Доступное жилье 2020» могут участвовать все категории, которые не относятся к социальным слоям населения или не работающие в бюджетных государственных структурах. Они все могут через Жилстройсберегательный банк участвовать по программе «Доступное жилье 2020». То есть там уже нужно выяснять, какие условия банк предлагает для участия в этой программе. Это напрямую надо обращаться в Жилстройсберегательный банк. Банковские требования там только. У нас есть звонок телезрителя. Давайте выслушаем вопрос. Добрый вечер. Здравствуйте, вы в эфире. Алло, здравствуйте. Говорите, пожалуйста. Мы слушаем ваш вопрос. Говорите. Да, на русском говорить? Да, говорите на русском. Да, я хотел вопрос задать. Я как раз стою на жилье 220. Мы все по порядку, по месяцам оплачиваем. Но есть люди такие, которые непорядочные, подошли, жилье 20. Меня что заинтересовало? Говорят, молодожены, я говорю, сын, дочь у вас женился, говорят, которые, помните, была программа «Встать в очередь» где-то 2 месяца назад, это... Программа была. И да, вот это время программа для молодых меня семей. Поставили ваши сотрудники. Я уже не знаю, но ваши люди сказали, говорят, мы можем молодожен, говорят, быстро, что сверху доплатите, переставим очередями, поменяем. Вы не бойтесь. Жилье, я говорю, как это? Тут мы законно, порядочные люди платим. И такие вопросы пошли. И поэтому я задаю вам вопрос. Молодожены, я согласен. Жилье 220, согласен. А почему среди такие непорядочные люди есть? Я уже тоже убедился, но не могу. Ну, они тоже попадутся с этой программой. И поэтому, вот что программу я слушаю вашу хорошо, хотел спросить, почему там в той системе работают непорядочные люди? Спасибо большое. Да. Что делать телезрителям, нашим горожанам, если они столкнулись с фактами мошенничества? Чтобы не сталкиваться с фактами мошенничества, напрямую надо обращаться в управление жилья, жилищных инспекций. Там есть у нас сидят главные специалисты, любому специалисту обращаться и там получить консультацию. То есть не нужно поддаваться на уговоры мошенников, нужно идти напрямую в управление жилья и действовать строго по закону, для того, чтобы потом не потерять свою очередь и не оказаться в трудной ситуации. Да. Спасибо большое. Назым, вам слово. Рахмет, бізге хабарласқан кезекті көрермен бар екен. Кеш жарық. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Мен де жолдасымда мемлекеттік қызметкерлеріміз, 3 баламыз бар. Жас отбасы категориясы бойынша 6 жылдан бері кезекте тұрамыз екі. Енді осы біздің үй алуға мүмкіндігіміз бар ма, және қаша? Сосын екінші сұрағым. Осы 6 жыл үй күтіп жүргенде жолдасым 30-ға толып кетті. Енді бұл мәселе ары қарай қалай шешіледі екен? Рахмет. Бұл кісі жаңағы 2005-2007 бағдарлама, 2008-2010 бағдарлама, қайсы екен мен дұрыс түсінемін. 6 жыл өтті деді, демек 2007-2006 бағдарламасы бағдарлама. Егер сіздің жаңағы 2005-2007 бағдарламасы бойынша кезекке тұрғаныңыз рас болатын болса, сіз жаңағы тұрғын үй басқармасына 106 комитетке хабарласуыңыз қажет. Сонда жаңағы сіздің жолдасыңыздың жасы 29-ға толып кетті деп тұрсыз ғой. 30-ға толып кетті, 29-дан асып кетті деп тұрсыз. Егер сіз жаңағы 2008-2010 бағдарламасына, егер жаңағыдай жас отбасы ретінде қатысқан болсаңыз, құжаттар тапсырып қойғандықтан сізді жас толып кеткенімен, сіз сол санат бойынша пәтермен қамтамасыз етілесіз. Тек қол жетімді 20-20 бағдарламасындағы жас отбасылар несіне ғана қатыса алмайды. Ал ана бұрынғы бағдарлама бойынша кезегіне сәйкес пәтермен қамтамасыз етіледі. Хабарласқан тағы кезекті көрермен бар. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз.
Сіз байланыстасыз. Алло. Я тыңдап отырмыз, сұрағыңыз қоя беріңіз. Сіз бізді телефон арқылы тыңдасаңыз. Саламатсыз ба? Алло. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңыз қоя берсеңіз. Алло, саламатсыз ба? Я сразу спросил. Мне был тогда в апреле, социально изделие своего населения ретинге, не помню, сня ретинге, физики с Руан, Сафария. Сразу. Мне кажется, кадр из Баламба. Турвасан, Акинуин, Марсум Акинуин, Сафирта, кадр мин. Пропискала тіркеуге тұратын орным жоқ. Екінші баламен бірге қайтадан документ жинап алып барсам, баламды тіркеуге қойыңыз деп. Мен қайда қалай тіркеуге тұрсам болады. И менің кезегім ретті алып кетпей ма? Рахмет. Түсінікті. Бұл кісінің жаңағы сұрағынан түсінгенім бұл кісі жаңағы қайда тіркеуден өткен кезде тіркеу Алматы қаласында тұрақ тіркеу болмауына байланысты жаңағы біраз нелер қиындықтар туындаған сияқты. Жалпы әлеуметтік қорғалмаған топқа жатады ғой. Жоқ, әлеуметтік жағынан осы топқа жататыны рас, бірақ та бізде қойылатын талаптар жаңағы Алматы қаласында тұрақты тіркеуде бұл кісілер жаңағы отбасымен өзінің екі баласы жаңа өзі болу керек толығымен отбасы ретінде тұрғанына қарағанда үшеуі де бір үйде бір мекен жай бойынша тұрақ тіркеуде болу керек. Өйткені Қазақстан тұрғын үй қатынастары туралы заңның 21-ші бабына сәйкес отбасы мүшесі деп жаңағы үнемі бірге тұратын азаматтар танылады, яғни құжаттық түрде үнемі бірге тұратын отбасы деп жаңағы бір мекен жай бойынша тіркеуде тұрған азаматтар табылады. Рахмет, Наталья. Айдархан Шахманович, давайте выслушаем вопрос телезрителя. Здравствуйте. Алло, добрый вечер, вы в эфире. Да. Говорите, пожалуйста. Уже? Да, здравствуйте. Мы вас слушаем. Добрый вечер. Добрый. Да. У меня вот такой вопрос. Здравствуйте. У меня вопрос по поводу использования земельного участка. Говорите, пожалуйста. Вот, я живу в жилом районе. Теперь мой сосед, у меня полдома, изменяет свое целевое назначение. Рядом находится школа. Значит, у него целевое назначение изменяется из жилого на, на коммерческое, для коммерческой цели. Есть ли какой-нибудь порядок по поводу вот использования земельных участков? Или же каждый, любой житель имеет право изменять ее целевое назначение? Спасибо большое. Как вы прокомментируете? Вопрос явно не к нам. Думаю, что по этому вопросу я не компетентен. Поэтому лучше и обращаться в управление земельных отношений города Алматы. И там уже получить квалифицированную консультацию. Может.